Шымкентте жоғарғы оқу орындарының базасында бос жұмыс орындары жәрмеңкесі өтіп жатыр. Үлкен аймақтағы өндіріс орындарында техникалық мамандар тапшы. Оқу жылын аяқтап, дипломды қолға алған түлектердің жұмыссыз қалмауы үшін 150-ден астам компания өкілі шараға арнайы шақыртылды. Жоғары оқу ордаларының түлектері үшін жұмысқа орналасу өзекті мәселе. Керісінше, кәсіпорындармен өндіріс ошақтарында инженерлік техникалық мамандармен құрылысшылар тапшы. Сондықтан жас түлектердің жұмыспен қамтылуына жәрмеңкенің берері көп дейді жиналғандар. Это практика. Действительно, можно сказать, что практикалық оқу жұмыстары мен бос жұмыс орындары жәрмеңкесі студенттеріміздің тағдырына үлкен өзгеріс алып келеді деп айтуға болады. Себебі практика кезінде студенттеріміз бен түлектеріміз қабілетімен өзін жақсы қырынан көрсете алса, тұрақты жұмысқа орналаса алады. Биыл іргелі оқу ордасын 4000-ға жуық студент тәмамдайды. Университет өңірдегі 160-тай өндіріс орнымен келісім шарт жасасқан. Жұмыс беруші мен жоғары оқу ордалары арасындағы әріптестік ең алдымен студенттер үшін пайдалы. Бұл біз үшін мүмкіндіктер алаңы деп айтсақ болады. Мен қазіргі таңда мұнай-газ факультетінде оқим, мұнай-газ мамандығында. Бұл мен үшін үлкен мүмкіндік. Бұйыртса, осы жерде оқу орнымды бітіре салысымен ары қарай жұмыс жасап кетуге таптырмас мүмкіндік деп есептеймін. Көп жағдайда өндіріс орындары тәжірибесі бар мамандарды жұмысқа алғысы келеді. Мұндай жағдайда түлектер дипломмен ауылға, жастар практикасы, алғашқы жұмыс орны секілді мемлекеттік бағдарламаларға иек артады. Бұл кәсіпкерлерге де қолайлы. Ребята, конечно, приходят сыроватые. Әрине, студенттер ештеңені білмей келеді. Бірінші, екінші курс кезінде практикалық сабақтарға қатысып, өзінің жұмысқа деген қызығушылығын көрсетсе қуанып қаламыз. Бірақ мұндай жастар аз. Бір топтан бірең-сарың шығады. Ал қалғандары тоқыма мамандығында оқыса да, бұл салада жұмыс тегісі келмейтін ашып айтады. Бос жұмыс орындары жәрмеңкесі студенттердің диалог алаңына айналды. Кәсіби мамандардың ақыл кеңесіне сүйеніп, болашақ жұмыс орны туралы кең мағлұматқа қанықты. Шымкент қаласында жалпы жоспар бойынша 58 мыңға жуық азаматты жұмыспен қамтимыз деп жоспарлап отырмыз. Оның ішінде 24 мыңнан астамы бұл жаңа жұмыс орындары, оның 14 мыңы тұрақты жұмыс орын, 10 мыңнан астамы уақытша жұмыс орындары. Біздің бұл оқу орынмен өзіміздің жаңағы меморандумымыз бар, жұмыс жоспарымыз бар. Ал ұсынылған 1345 бос орынға 731 студент ынта білдіріп жұмысқа орналасты. Шымкенттен Нұрсұлтан Мұхамеджан, Самат Нағашбекұлы, Нұрмахан Бекмұратов, Хабар 24.